Батыс Қазақстан облысының Үркен ауылында жаңа саябақ ашылды. Рухани жаңғыру бағдарламасының туған жер жобасы аясындағы шараны облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы ұйымдастырды. Түлен фауданына қарасты Үркен ауылында 500-ге тарта тұрғын бар. Бұрын бұзылған үйлердің орны тазартылып, тегістелгеннен кейін осындай жаңа кейіпке еніп отыр. Достық атауын иеленген жаңа демалыс саябағына бұл күні 400-дей жас тал егілді. Келешекте саябақтың жанына гүлзар аллеясы отырғызылатын болады. Терек отырғызу секілді игілікті шараға этномәдени орталықтардың басшылары мен ауыл тұрғындары атсалысты. Шараға ортақтасқан өңір басшылары ауыл мектебін аралап көрді. 81 шәкірт білім алып жатқан білім ордасы талапқа сай пән кабинеттерімен жабдықталған. Көгілдір отынмен қамтылған ауылда фельдшерлік пунктте жұмыс істейді. Ұлт өкілдерінің қолдауымен мынау елімізге парық жасап, өздерінің күшіменен, өздерінің қаражаттарыменен жаңартып, жақсылық жасап жатыр. Мынау еліміздің жақсарып, көркейіп, отанымыздың әл-ауқаты өсіп, жақсарғандығын көрсетеді. Бүгін Үркен ауылында үлкен қуаныш болып жатыр, ауылымызға саябақ ашылып жатыр. Ассамблеяның қолдауымен Үркен жалпы орта білім беретін мектебі, оқушылары осы мектепті, осы саябақтың ары қарай гүлденуіне өзінің атсалысады. Бұл ауылдың балалары үшін де, кәрі жас үшін де үлкен қуаныш.